көңілге жайлық сезімін сыйлап, жүйкені жұғартатын, жұмысты жақсы көруге септігін тигізетін аквариум туралы білесіздер ме? Әрине, ішінде тіршілік қайнап жатпаса, аквариумның да сенуі сәні кірмейді. Сонымен экранға назар аударайық. Аквариум латын тілінен аударғанда су қойма екен, оны су жануарлары мен өсімдіктерін өсіруге. Және зерттеуге арналған шыны ыдыс деп те, кейбір түрлерін дельфинария, океанариум деп те атайды. Пішіні мен құрылысы әртүрлі болады. Аквариум табиғи жағдайға сәйкес жабдықталады, өсімдіктері өсіріледі. Суы мезгіл сайын ауыстырылады. Аквариум балықтары негізінен тропикалық және субтропикалық болып бөлінеді. Яғни тұщы су қоймаларында және теңізде мекендейтіндер. Олар таңға жайып түрімен, сан алуан бояуымен және үлкен кішілігімен ерекшеленеді. Үш тонналық аквариумның ішінде бізде екі түрлі акулалар бар. Біреуі ақ қанатты, біреуі қара қанатты деп бөлінеді. Ақ қанатты акула көбінесе жатады, өйткені ол акула түнгі жүрткіш болып саналады. Ал қара қанатты акула күні-түні тоқтамай жүзіп жүреді. Өйткені акулалар көбісі тек қана жүзген кезде тыныс алады. Егер олар тоқтап қалса, бір жерде тіреліп қалса, немесе рифтің ортасында тіреліп қалса, олар өліп қалуы мүмкін, тынысы жетпей қалады. Ал енді ақ қанатты акула жатып демала береді, өйткені оның сондай ерекшеленеді солай. Демалған кезде мойын бұлшықеттерін қозғалтып, аузын ашып, тыныс ала береді. Бұл балық түрі үнді және тынық мұхиттарының тропикалық аймағынан, Қызыл теңіз бен Африканың шығыс жағалауының Гавай аралдарына дейін таралған. Ал бәрімізге белгілі балық түрі пираньялар емес пе? Табиғи ортада олар оңтүстік Американың суы тұщы суаттарында мекендейді. Пираньялар негізінен балықтармен қоректенеді. Суда жүзіп жүрген және су ішуге келген сүтқоректілерге, суға жақын ұшып бара жатқан құстарға да шабуылдай береді. Аквариумда өзге де балық түрлері өте көп. Алтын балықтан бастап, тасбақалар, күлдіргіш пен майда шабақтарға дейін бар. Ал мурен атты жылан балықтың салмағы 50 келіге, ұзындығы 3 метрге дейін жетеді. Жылан балық тұқымдас балықтардың терісі тықыр, қабыршықсыз болады. Мурена деген балығымыз енді жүрткіш балықтарға жатады. Қазір бұл мурена 1 де 60 сантиметр, 1 метр 60 сантиметр. Бірақ негізгі ұзындығы бұның 3 метрге дейін өсетін балық. Бұл жүрткіш балықтарға жатады. Енді жүрткіш балық дегеніміз бұл түнгі жүрткіш. Өйткені күндіз бойы осында үңгірлерде жатады, мұндай мурена жылан балық дейміз басқаша. Күндіз бойы үңгірде жатып, сосын бір кеш батқан кезде барлауға шығатын балықтардың бірі. Үнді қанатты балығы 60 метрге дейінгі тереңдікте рифтер маңында мекендейді. Ол шаян тәрізділермен, ұсақ балықтармен қоректенеді. Өзінің ерекше сұлулығына қарамастан, ол түнгі жыртқыш балықтар қатарына жатады. Мына балық үнді қанатты балығы. Үнді қанатты балығы енді улы балық болып келеді. Бұның әдемілігіне қарамастан, бұның әр қанатында ине болады, иненің ішінде уы болады. Көбінесе бұл енді 35-40 сантиметр өседі. Қазір енді кішірек 2-3 есе үлкен болатын балық. Қызғылт түсті болуы мүмкін, сосын мүлде түссіз болуы мүмкін. Аквариумның адамға пайдасы баршылық. Ол жүйкені тыныштандырып қана қоймай, көңілге сергектік сыйлайды. Қан қысымы жоғары, жүйкесі жұқарған, қан аздық, жоғары тыныс жолдары ауыратындарға, демікпесі барларға міндетті түрде аквариумдегі балықтардың тіршілігін күніне жарты сағаттай бақылаған пайдалы, дейді психологтар.